Құрметті әріптестер, техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында жұмыс оқу жоспарын әзірлеу тәртібі мен талаптарын қарастырамыз. Жұмыс оқу жоспары бұл оқу пәндері мен модульдердің тізбесін, көлемін, оқыту ретін және олардың игерілуін бақылау нысандарын реттейтін негізгі құжат. Жұмыс оқу жоспары мына құжаттарға сүйене отырып әзірленеді. Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрінің 2022 жылғы 3 тамыздағы номер 348 бұйрығы мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандарты. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің 2020 жылғы 6 сәуірдегі номер 130 бұйрығы білім беру ұйымдары педагогтері жүргізетін міндеттері құжаттар тізімі және олардың үлгілік нысандары. Жұмыс оқу жоспарының мазмұны техникалық және кәсіптік білім беру бағдарламаларының тізіліміне колледж тарапынан енгізілген бағдарламасы негізінде құрылады. Жұмыс оқу жоспарының құрылымы: титул парағы, түсіндірме жазба, оқу үрдісінің кестесі, бюджет уақытының жиынтығы және оқу жұмыс жоспары кіреді. Бұл нысандар Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрінің 2020 жылғы 6 сәуірдегі 130 бұйрықпен бекітілген және білім беру ұйымы тарапынан қатаң сақталу тиіс. Білім беру бағдарламаларының мазмұны білікті жұмысшы кадрлық деңгейінде келесіден тұрады. Жалпы білім беретін пәндер, гуманитарлық, кәсіптік және арнайы пәндер немесе базалық жалпы міндетті және кәсіптік модульдерден. Зертханалық практикалық сабақтар, өндірістік оқыту және кәсіптік практика, аралық және қорытынды мемлекеттік аттестаттаудан. Орта буын мамандар деңгейінде жалпы білім беретін пәндер, гуманитарлық, әлеуметтік экономикалық жалпы кәсіптік және арна пәндер немесе жалпы міндетті, базалық және кәсіптік модульдерден. Зертханалық практикалық сабақтар, кәсіптік практика, курстық және дипломдық жұмыстар, аралық және қорытынды аттестаттаудан. Жалпы білім беретін пәндер модулі 1-2 курстарда оқытылады және жалпы міндетті, базалық және немесе кәсіптік модульдерге біріктірілуі мүмкін. Дене шынықтыру бойынша сабақтар міндетті болып табылады және теориялық оқыту кезінде аптасында кемінде 3 сағат жоспарланады. Оның ішінде факультативтік сабақтар немесе спорт секциялар есебінен аптасына 1 сағат жоспарлауға жол беріледі. Техникалық және кәсіптік білім беру бағдарламалары теориялық оқытумен қатар өндірістік оқыту мен кәсіптік практиканы қамтиды. Өндірістік оқыту және кәсіптік практика жалпы кәсіптік және арнайы пәндердің жалпы көлемінің немесе базалық және кәсіптік модульдердің бөлінген кредиттердің жалпы көлемінен кемінде 40% құрайды. Дуалдық оқыту пайдаланатын техникалық және кәсіптік білімнің білім беру бағдарламалары білім беру ұйымдарында теориялық оқытуды және кәсіпорын базасында кәсіптік практиканы нысандағы жалпы кәсіптік арнайы пәндердің және немесе базалық кәсіптік модульдердің оқу уақыты көлемін кемінде 60% құрайтын өндірістік оқытуды көздейді. Жұмыс оқу жоспарын әзірлеу кезінде академиялық кезеңдер мен демалыстардың ұзақтығын білім беру ұйымы дербес айқындайды және білім алушылардың оқу жүктемесінің ең жоғары көлемі аптасына 54 сағаттан аспайды. Оқу жылындағы оқу жүктемесінің жалпы саны кемінде 75 кредитті немесе кемінде 1800 академиялық сағаты құрайды. Аудиторлық жұмыс пен педагогтың жетекшілігімен жүргізілетін студенттің өзіндік жұмысы көлемі жылына 60 кредитті, яғни 1440 сағатты құрайды. Бұл ретте педагог пен студенттің өзіндік жүргізілетін жұмыстар көлемі әр пән және модуль көлемінің 30%-дан аспайтын көлемді құрайды. Студенттердің өздері орындайтын жұмыс көлемі жылына 15 кредитті 360 сағатты құрайды. Факультатив сабақтар аптасында 4 сағаттан, консультациялар оқу жылында 100 сағаттан аспауы тиіс. Жұмыс оқу жоспарын әзірлеу білім беру сапасын қамтамасыз етудің негізгі тетігі. Ол нормативтік талаптарға сәйкес болуға,
теория мен практиканы ұштастыруға және түлектердің кәсіби құзыреттерін қалыптастыруға бағытталуы тиіс.